Армысыздар, менің аты жөнім Нұрдәулет Мұңалбаев, мен Қазақ-Британ техникалық университетінің бірінші курс студентімін. Мен бүгін түрік қағанатынан бастап Найман Керейтерге дейін айтатын болам. Ендеше кеттік. 6 ғасыр, Алтай, Ашина руы, темір балқытушылар. Бір кезде ғұндарға бағынышты болған ел жужандарға тәуелді. Жужан қағанаты дала қожайыны. Олар түріктерді кемістіп, темірші құлдар дейді. Бірақ темірді кім ұстаса, сол билік ұстайды. Бумын қаған. Бумын қаған Ашина әулетінің көсемі. Алғашында Жужан қағанына адал әскер береді, соғысады, күш жинайды. Бумын бір нәрсені түсінеді. Далада заң біреу ғана. Күштісің бе, әлсізсің бе? Ол Жужан қағаннан қызын әйелдікке сұрайды. Бұл тең дәрежелі болудың белгісі. Бірақ жауап қатал болады. Сол кезде соғыс басталады. Және Жужандардың құлауы 552 жыл. Таң. Жужан ордасы шабуыл күтпеді. Бумын барлық күшін бір соққыға жинады. Жеңіл аттаскер, жебе, тосқындық. Жужан қағаны өлтірілді, ғасырлық үстемдік аяқталды. Бумын өзін қаған деп жариялады. Осылайша түрік қағанаты дүниеге келді. Бумын қаған ұзақ билік етпеді, ол көп ұзамай қайтыс болды. Оның інісі Иштемей мен ұлы Мұқан билікті өздеріне алды. Олар батысқа көз тікті. Жетісу, Соғды, ұлы Жібек жолы. Кім жолды бақылайды, сол байлықты бақылайды. 6 ғасырдың соңы. Бір кездері түрік қағанаты Еуразияны тітіреткен еді. Алтайдан Каспийге дейін бір ту, бір қаған, бірақ билік ұзақ уақыт бір қолда тұрмады. Ішкі тартыс, тақ үшін күрес, рулар арасындағы бәсеке, ақыры қағанат екіге бөлінді, шығыс және батыс. Иштемейдің мұрасы. Иштемей қаған батысқа жол ашқан адам. Ол Жетісуға келді, Соғды қалаларын бақылауда ұстады, ұлы Жібек жолын өз қолына алды. Сауда байлық, байлық ол билік. Батыс аймақтар шығыстан тәуелсіз бола бастады. Осылай батыс түрік қағанаты негіз қаланды. 10 оқ бұдын. Жаңа қағанат жаңа жүйе құрды. 10 тайпа, 10 жебе, 10 оқ бұдын. Әр тайпа әскер, әр ру күш. Бұл жай одағы емес, бұл әскери машина. Далада тәртіп орнады, бірақ бұл уақытша болды. Билік үшін күрес. Қауіп сырттан емес, іштен келді. Тайпалар арасындағы бақталастық Нушиби мен Дулу одағы. Бір қаған, екі топ, бірлік жоқ. Қағандар ауысты, билік әлсіреді, далада сенім жоғалды. Қытай араласуға. Таң әулеті күтіп отырды. Әлсіреген қағанат оңай олжа. Қытай әскерлері Жетісуға кірді. Бір тайпа Қытай жағында, бір тайпа қарсы. Дала енді өз соғысын емес, бөгденің соғысын жүргізді. Қағанаттың құлауы. 7 ғасыр. Батыс түрік қағанаты ресми түрде жойылды. Бірақ халық жоғалған жоқ. Тайпалар қалды, дәстүр қалды. Дала ешқашан бос болмайды. 682 жыл. Алтай мен Моңғол даласы. Құтлық қаған көтеріліс бастады. Қытайға қарсы, құлдыққа қарсы, ұмытылған еркіндік үшін. Ол тайпаларды біріктірді, түнде шабуылдады, жылдам соқты, күтпеген жерден жоғалды. Дала қайта оянды. 2 түрік қағанаты. Құтлық өзін елтеріс қаған деп жариялады. Бұл жаңа мемлекет. 2 түрік қағанаты, шығыс түрік қағанаты. Орталығы өткен, жүрегі дала, күші аттаскер. Қытай шекаралары қайта дірілдеді. Күлтегін дала қыраны. Күлтегін жасынан соғысқа кірді. 16 жасында қолбасшы, 20 жасында аңыз. Ол қырғыздарды жеңді, түргештер талқандады, ішкі бүліктерді басты. Жауынгерлер оны көргенде рухтанды. Жаулар оны көргенде қорықты. Білге қаған дәуірі. Білге қаған мемлекетті күшейтті. Ол тек жауынгер емес, ол мемлекет қайраткері. Ол айтты: халық үшін түн ұйықтамадым, күндіз отырмадым. Тәртіп орнады, сауда дамыды, қағанат күшейді. Қытаймен күрес. Таң империясы далаға қайта көз тікті. Шекаралық соғыстар, шабуылдар, дипломатия. Бірақ түріктер еркіндігін сақтап қалды. Дала ешкімге толық бағынбады. Әлсіреу кезеңі. Ұлы мемлекеттер сырттан емес, іштен құлайды. Тағы үшін күрес, тайпалар арасындағы алауыздық, билікке талас. Бірлік жоғалды, қағанат әлсіреді. Мемлекеттің құлауы. 744 жыл. Ұйғырлар, қарлұқтар, басмылдар бірікті. Шығыс түрік қағанаты құлады. Бірақ түріктер жоғалған жоқ. Дала ешқашан бос қалмайды. Бір қағанат құлайды, екіншісі көтеріледі. Батыс түрік қағанаты әлсіреген кезде Жетісуда жаңа күш пайда болды. Олар түргештер. Үшлік қағанның көтерілуі. 699 жыл. Үшлік қаған билікке келді. Ол Жетісуды біріктірді, қалаларды бақылауға алды.
жібек жолын қорғады. Бұл жай тайпа емес, бұл жаңа мемлекет. Түргеш қағанаты дүниеге келді. Арабтарға қарсы күрес. Оңтүстіктен жаңа күш келді. Араб халифаты. Олар жорық жасады, дінді таратты, жерлерді бағындырды. Үшлік қаған соғдылармен одақ құрды. Бір мақсат Жетісуды қорғау. Ат тұяғы араб әскеріне қарсы шықты. Сақал қағанның жеңістері. Сақал қаған билікке келді. Ол Қытай әскерін талқандады, Жетісуды қорғады, түргештердің беделін көтерді. Дала тағы да еркін тыныстады. Шығыс түркілерінен жеңілу. Бірақ қауіп тек сырттан емес, шығыс түрк қағанаты қайта күшейді. Шайқас болды, түргештер жеңілді. Бұл әлсіреудің басы еді. Сұлу қағанның дәуірі. Сұлу қаған билікке келді. Ол арабтарға қарсы күрес жалғастырды, Жетісуды қорғады, мемлекет сақтап қалды. Ол батыр еді, саясаткер еді. Бірақ оның өлімі бірлікті бұзды. Қытайдың Таразды басып алуы. Таң әскерлері Таразға кірді. Қала тоналды, халық зардап шекті. Жетісу тағы да қауіп астында қалды. Атлах шайқасы. 751 жыл. Атлах. Арабтар мен Қытай әскері бетпе-бет келді. Түргештер мен қарлұқтар шешуші рөл атқарды. Қытай әскері жеңілді. Бұл шайқас орталық Азияның тағдырын өзгертті. Исламның келуі. Атлахтан кейін ислам тарай бастады. Жаңа дін, жаңа мәдениет, жаңа дәуір. Дала өзгеріп жатты. Қағанаттың құлауы. Ішкі тартыстар, билік үшін күрес, бірліктің жоғалуы. Түргеш қағанат әлсіреді, ақыры құлады. Бірақ халқы қалды, дала қалды. Түргештер әлсіреген кезде Жетісуда жаңа күш пайда болды. Олар қарлұқтар. Үш тайпаның одағы. 8 ғасыр. Қарлұқтар үш тайпаның бірлігі. Олар Алтайдан Жетісуға көшті. Жаңа жер, жаңа мүмкіндіктер. Тайпалар бірікті, әскер күшейді, билік қалыптасты. Қарлұқ қағанаты дүниеге келді. Атлах шайқасындағы шешуші рөл. 751 жыл. Атлах шайқасы. Қытай әскері мен арабтар бетпе-бет келді. Қарлұқтар шешуші сәтте Қытайдан теріс айналды. Шайқастың тағдыры өзгерді. Қытай әскері жеңілді, орталық Азия тағдыры өзгерді. Жетісуда биліктің орнауы. Атлахтан кейін Қытай ықпалы әлсіреді. Қарлұқтар Жетісуда үстем болды. Қалалар олардың қолына өтті, жібек жолы бақылауға алынды. Сауда ол байлық, байлық ол билік. Көшпелі өмір және шаруашылық. Қарлұқтар көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Жылқы, қой, түйе. Дала олардың байлығы. Қалаларда сауда мен қолөнер дамыды. Көшпелі өмір мен қала мәдениеті бірікті. Исламның таралуы. Атлахтан кейін ислам діні тарай бастады. Саудагерлер, ғалымдар, имамдар. Жаңа сенім далаға жайылды. Бұл өзгеріс болашақ мемлекеттердің негізін қалады. Қарахан мемлекетінің пайда болуы. Уақыт өтті, ішкі өзгерістер басталды. Қарлұқ билігінің негізінде жаңа мемлекеттер пайда болды. Ол Қарахан мемлекеті. Бұл жаңа дәуірдің басы еді. Әлсіреу мен өзгеріс. Ішкі қақтығыста, билік үшін күрес, тайпалар арасында қалауыздық. Қарлұқ қағанат әлсіреді, бірақ оның мұрасы жоғалған жоқ. Дала халықтары ешқашан бір орында тұрмайды. Олар көшеді, күш жинайды, жаңа жерлерге таралады. Сырдария бойында бір мемлекет пайда болды. Олар оғыздар. Янгикент жаңа орталық. 9-10 ғасырлар. Оғыздар Сырдарияның төменгі ағысына қоныстанды, астанасы Янгикент. Бұл қала сауда орталығы болды, жібек жолының маңызды торабына айналды. Көшпелі дала қақтығыс қалалық мәдениетпен тоғысты. Кәсібі және тұрмысы. Оғыздар көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Жылқы, қой, түйе. Қалаларда қолөнер дамыды, сауда өркендеді. Дала ол байлық, сауда ол күш. Сыртқы саясат. Оғыз мемлекеті ірі көршілермен байланыс орнатты. Русь, Византия, Бұлғар жерлері. Сауда, одақ, әскери көмек. Оғыздар халықаралық саясаттың бір бөлігіне айналды. Руськпен одақ. Оғыздар Русь князьдерімен одақ құрды. Ортақ жауларға қарсы сауда жолдарын қорғау үшін. Дала жауынгерлері өзен флотымен бірге әрекет етті. Бұл одақ екі халықты жақындастырды. Селжүктермен қақтығыс. Оғыздардың бір бөлігі селжүктерге айналды. Бірақ кейін олар бір-біріне қарсы шықты. Осылай олардың соғысы басталды.
Қыпшақтармен қақтығыс. Солтүстіктен жаңа күш келді. Қыпшақтар. Олар даланы басып өтті. Оғыздарды батысқа ығыстырды. Шайқастар болды, жерлер жоғалды. Бұл көші-қонның басталуы еді. Әлеуметтік теңсіздік. Оғыз қоғамында мүлік теңсіздігі болды. Байлар малға бай, кедейлер тәуелді. Соғыс тұтқындары құлға айналды. Бұл теңсіздік ішкі әлсіздікті күшейтті. Батысқа көшу. Қыпшақ қысымы, ішкі тартыс, жердің тарылуы. Оғыздар батысқа көшті. Кейбірі Кіші Азияға жетті. Кейін олар түрік селжүк мемлекеттерінің негізін қалады. 744 жыл шығыс түрік қағанаты құлады. Оның орнына жаңа күш келді. Олар ұйғырлар. Шығыс түрік қағанатын жою. Ұйғырлар, қарлұқтар және басмалдар бірікті. Мақсат шығыс түрік қағанатын құлату. Шайқастар болды, қағанат құлады. Ұйғырлар даладағы жаңа билеушіге айналды. Ұйғыр қағанатының құрылуы. Ұйғыр қағанаты құрылды. Астанасы Орда Балық. Қалалар салынды, сауда дамыды, жазу мен мәдениет өркендеді. Бұл көшпелі мемлекеттен отырықшы өркениетке қадам еді. Тайпаларды бағындыру. Ұйғырлар көрші тайпаларды бағындырды. Қырғыздар, татарлар, басқа да дала халықтары. Билік күшейді, қағанат кеңейді. Қытаймен соғыс және жеңіс. Таң империясы далаға ықпал еткісі келді. Шайқастар болды. Ұйғырлар қарсы тұрды. Қытай әскері жеңілді. Ұйғырлар өз үстемдігін сақтап қалды. Гүлдену кезеңі. Ұйғыр қағанаты сауда орталығына айналды. Жібек жолы, сауда керуендері, қалалар, қағанат байды, мәдениет дамыды. Ақсүйектер көтерілісі. Бірақ қауіп сырттан емес, іштен келді. Ақсүйектер билікке таласты. Көтеріліс басталды. Идиган қаған өлтірілді. Бірлік жоғалды. Әлсіреу. Ішкі тартыстар, биліктің әлсіреуі, тайпалардың бөлінуі. Қағанат бұрынғы күшінен айырылды. Енисей қырғыздарының шабуылы. 840 жыл. Енисей қырғыздары шабуыл жасады. Қатты соққы болды. Ұйғыр ордалары күйреді. Әскер жеңілді. Екінші шабуыл қағанатты толық құлатты. Ұйғырлардың қашуы. Ұйғырлар жан-жаққа қашты. Бір бөлігі Шығыс Түркістанға, бір бөлігі Қытай шекарасына. Қағанат құлады, бірақ халық сақталды. Қарлық негіздің билігінде жаңа күш пайда болды. Олар қарахандар. Биліктің қарлықтардан алынуы. 10 ғасыр. Қарлық тайпалары әлсіреді. Ішкі тартыстар күшейді. Осы сәтте Қарахан әулеті билікке келді. Жетісу мен Мауреннахр олардың қолына өтті. Жаңа мемлекет дүниеге келді. Қосарлы басқару жүйесі. Қарахан мемлекеті ерекше басқару жүйесін енгізді. Шығыс және батыс екі бөлік. Екі билеуші, бір мемлекет. Бұл жүйе кең аумақты басқаруға мүмкіндік берді. Бірақ кейін алауыздықтың да себебі болды. Самани мемлекетінің талқандалуы. Қарахандар Самани мемлекетіне қарсы жорық жасады. Қалалар алынды, қорғандар бұзылды, билік өзгерді. Мауреннахр Қарахан мемлекетінің құрамына кірді. Бұл үлкен жеңіс еді. Исламның мемлекеттік дін болуы. Қарахан билеушілері ислам дінін қабылдады. Бұл тарихи бетбұрыс. Мешіттер салынды, ғылым дамыды, қалалар өркендеді. Түркі әлемі жаңа мемлекеттің кезеңге өтті. Гүлдену кезеңі. Қарахан мемлекеті сауда мен мәдениеттің орталығына айналды. Жібек жолы, қалалар, базарлар, түркі және ислам мәдениеті тоғысты. Бұл алтын дәуір еді. Қидандардың шабуылы. Бірақ қауіп пайда болды. Шығыстар қидандар. Олар шабуыл жасады, жерлер алынды, қарахандар әлсіреді. Ақыры қидандарға тәуелділік басталды. Салық төлеу және тәуелділік. Қарахан билеушілері қидандарға салық төледі. Бұл тәуелділіктің белгісі. Мемлекеттің беделі төмендеді, ішкі тұрақтылық бұзылды. Хорезмшахтың басып алуы. 12 ғасыр. Хорезмшах мемлекеті күшейді. Олар Қарахан жеріне кірді. Қалалар алынды, билік ауысты. Қарахан мемлекеті тарих сақтасынан кетті. Солтүстікте Ляо империясы құлады, бірақ қидандар жоғалған жоқ. Олар батысқа бет алды. Батысқа көшу. Қидандар ұзақ көш бастады. Дала, шөл, таулар. Олар орталық Азияға жетті. Жаңа жер, жаңа тағдыр. Бұл Қарақытай мемлекетінің басталуы еді. Қарахан жеріне келу. Қидандар Қарахан мемлекетінің жеріне келді. Алғашында қонақ, кейін билеуші. Олар қалаларды бақылауға алды, салық жүйесін енгізді. Жаңа тәртіп орнады. Қытай үлгісіндегі басқару. Қарақытай билеушілері мемлекетті Қытай үлгісінде басқарды. Салық, жазба ісі, әкімшілік жүйе.
Көшпелі далада отырықшы басқару тәсілі пайда болды. Бұл ерекше тәжірибе еді. Қатуан шайқасы. 1141 жыл. Қатуан даласы. Қарақтай әскері Селжүк сұлтаны Санжарға қарсы тұрды. Шайқас ауыр болды, бірақ қидандар жеңді. Бұл жеңіс орталық Азиядағы үстемдікті бекітті. Империяның гүлденуі. Сауда жолдары қауіпсіз болды. Қалалар дамыды, керуендер жүрді. Қарақтай мемлекеті аймақтағы басты күшке айналды. Бірақ күш әрқашан тұрақты болмайды. Ауыр салықтар және халық наразылығы. Салықтар көбейді, халық наразылығы өсті. Егіншілер, саудагерлер, көшпелілер барлығы ауыр міндеткерлікке шағымданды. Ішкі тұрақсыздық басталды. Хорезмшахтың күшеюі. Батыста Хорезмшах мемлекеті күшейді. Әскер көбейді, қалалар бағындырылды. Қарақтайларға қауіп төнді. Күш теңдігі өзгерді. Ішкі қақтығыстар. Билік үшін күрес басталды. Ақсүйектер арасында алауыздық күшейді. Бірлік жоғалды, мемлекет әлсіреді. Бұл құлдыраудың белгісі еді. Наймандардың соққысы. Найман билеушісі күшлік қаған келді. Ол Қарақтай мемлекетін әлсіретті. Мемлекет шайқалды. Моңғол үстемдігі. Шыңғыс ханның әскері орталық Азияға жетті. Қарақтайлар оған қарсы тұра алмады. Сөйтіп, олар моңғол құрамына енді. Осылайша империя аяқталды. Ертіс бойында жаңа бірлестік пайда болды. Олар қимақтар. Ғасыр. Жеті тайпа бірікті. Ортақ мақсат, ортақ қауіп. Осылай қимақ қағанаты құрылды. Орталығы Ертіс өңірі. Дала олардың мекені. Көшпелі мал шаруашылығы. Қимақтар көшпелі мал шаруашылығымен айналысты. Жылқы, қой, түйе, мал, байлық, дала тіршілік көзі. Олардың күші ат үстінде еді. Жер иеліктеріне бөліну. Қимақ жерлері иеліктерге бөлінді. Әр тайпа өз аумағын басқарды. Бұл жүйе тәртіп орнатты. Бірақ кейін бөлінудің себебіне айналды. Көне түркі жазуы. Қимақтар көне түркі әліпбиін пайдаланды. Тасқа қашалған жазулар, мемлекеттік басқару, тарихты сақтау. Жазу өркениеттің белгісі. Тәңіршілік сенімі. Қимақтар көк тәңірге сенді. Аспан қасиетті, от киелі, табиғат рухани күш. Бұл сенім дала өмірдің негізі болды. Оғыздармен достық. Қимақтар оғыздармен одақ құрды. Ортақ жауларға қарсы сауда жолдарын қорғау үшін. Дала халықтары бір-біріне сүйенді. Енесей қырғыздармен қақтығыс. Солтүстіктен қауіп келді. Енесей қырғыздары. Шайқастар болды, шекаралар шайқалды. Бұл соғыстар мемлекетті әлсіретті. Қыпшақтардың бөлінуі. Қимақ одағынан қыпшақтар бөлініп шықты. Жаңа күш пайда болды. Даладағы тепе-теңдік өзгерді. Бұл бөліну қағанаттың әлсіреуіне алып келді. Тақ үшін күрес. Ақсүйектер билікке таласты. Тайпалар арасында алауыздық күшейді. Бірлік жоғалды. Қағанат әлсіреді. Қағанаттың құлауы. Ішкі тартыс, сыртқы қысым, тайпалардың бөлінуі. Қимақ қағанаты тарих сақтасынан кетті. Бірақ оның мұрасы Қыпшақ даласында жалғасты. Қимақ одағы әлсіреген кезде жаңа күш пайда болды. Олар қыпшақтар. Ұлы дала жаңа иелерін қабылдады. Қимақтардың бөлінуі. Қыпшақтар Қимақ қағанатының құрамында болды. Бірақ уақыт өте олар бөлініп шықты. Жаңа тайпа, жаңа күш, жаңа мақсат. Даладағы тепе-теңдік өзгерді. Ұлы даланың кеңеюі. Қыпшақтар батысқа қарай жылжыды. Ертістен Еділге, Еділден Қара теңізге. Ұлан-ғайыр дала олардың қолына өтті. Бұл жерлер Қыпшақ даласы деп аталды. Руспен байланыс. Қыпшақтар Русь князьдерімен байланыс орнатты. Кейде одақ, кейде соғыс, сауда жүрді, мәдениет араласты. Дала мен орман бір-біріне жақындай түсті. Византия және Еуропамен қарым-қатынас. Қыпшақтар Византиямен және Венгриямен байланыс орнатты. Жалдамалы әскер, сауда, дипломатия. Дала жауынгерлері Еуропа тарихына енді. Оғыздар және селжүктермен күрес. Оңтүстікте оғыздар, батыста селжүктер. Жер үшін күрес басталды. Жайылым үшін соғыс, билік үшін тартыс. Қыпшақтар дала үстемдігін сақтап қалды. Хорезмшах және Қарахан мемлекеттермен қақтығыс. Оңтүстіктегі мемлекеттер Қыпшақ жеріне көз тікті. Хорезмшах, Қарахан билеушілері. Шекаралық соғыстар, сауда жолдары үшін күрес. Дала стратегиялық аймақ еді. Жылқыға бай халық. Қыпшақтар жылқы өсірумен танылды. Шексіз табындар, жылдамат әскер, дала үстемдігі. Жылқы олардың байлығы және соғыс күші. Әлеуметтік теңсіздік. Қыпшақ қоғамында мүлік теңсіздігі болды. Байлар мыңдаған мал иесі, кедейлер тәуелді. Соғыс тұтқындары құлға айналды. Бұл қоғамның әлсіз түседі. Орыстармен жақын араласу. Қыпшақтар мен орыстар бір-біріне үйренді.
сауда, неке байланыстары, мәдени ықпал. Шекаралар тек соғыс алаңы емес, араласу аймағына айналды. Екі теңіз, екі өркениет, бір мемлекет. Каспий мен Қара теңіз аралығында күшті мемлекет пайда болды. Олар хазарлар. Дала мен сауда жолдары олардың қолында болды. Аумағы және стратегиялық орын. Хазар қағанаты Каспий теңізі мен Қара теңіз арасында орналасты. Бұл Еуразияның жүрегі, сауда жолдары, өзендер, керуен бағыттары. Кім бұл аймақты бақылайды, сол байлықты бақылайды. Көп этносты мемлекет. Хазар мемлекеті көп халықтан тұрды. Түркі тайпалары, хазарлар, бұлғарлар, саверлер, алан тайпалары, славяндар, Кавказ халықтары. Бұл әртүрлі мәдениеттер тоғысқан мемлекет еді. Иудаизмді қабылдау. Хазар билеушілері иудаизмді қабылдады. Бұл ерекше таңдау еді. Олар көрші христиан, Византиядан да, мұсылман арабтардан да тәуелсіз болғысы келді. Дін саяси шешімге айналды. Жібек жолының солтүстік тармағы. Ұлы жібек жолының солтүстік тармағы Хазар жерінен өтті. Керуендер тоқтады, салық төледі, сауда жасады. Кедендік ғалымдар мемлекетті байытты. Шаруашылық және қолөнер. Хазарлар мал шаруашылығымен айналысты. Жылқы, ірі қара, қой. Қалаларда қолөнер дамыды. Металл өңдеу, қару жасау. Бұл әскери күштің негізі болды. Византиямен одақ. Хазарлар Византиямен одақ құрды. Ортақ жау арабтар. Саяси келісімдер, әскери көмек, сауда байланыстары. Бұл одақ аймақтың күш балансын өзгертті. Арабтарға қарсы соғыс. Араб әскерлері солтүстікке жылжыды. Ақ киім, ұлттық бас киімдер, жаңа дін. Бірақ хазарлар қарсы тұрды. Шайқастар болды, арабтар тоқтатылды. Кавказ шекараға айналды. Руськпен соғыс. Уақыт өтті, жаңа күш пайда болды. Рус князьдары оңтүстікке қарай жылжыды. Сауда жолдары үшін күрес басталды. Шайқастар болды, қорғандар құлады. Хазарлар жеңілді. Қағанаттың әлсіреуі. Сауда жолдары өзгерді, сыртқы қысым күшейді, ішкі тұрақтылық әлсіреді. Бір кездері қуатты мемлекет тарих сахнасынан кете бастады. Шыңғыс хан империясы бір күнде пайда болған жоқ. Оған дейін далада қуатты тайпалар өмір сүрді. Наймандар, керейіттер, жалайырлар, меркіттер. Олар моңғол дәуіріне дейінгі ұлы даланың иелері. Наймандар, тәуелсіздік. Ляо империясы құлаған соң наймандар тәуелсіздік алды. Олар Алтай мен Ертіс аралығында күшті мемлекет құрды. Бірақ көп ұзамай екіге бөлінді. Бөлінуі әлсіздік. Құрылтай және моңғол қаупі. Моңғолдар күшейді, тайпалар қауіп сезінді. Құрылтай өтті. Мақсат моңғолдарды тоқтату. Бірақ бірлік жеткіліксіз болды. Шыңғыс ханнан жеңілу. Шайқастар болды, наймандар жеңілді. Күшлік батысқа кетті. Ол Қара Қытай жеріне барып, жаңа билікке ұмтылды. Дала тағдыр өзгерді. Керейіттер. Тоғорыл ханның дәуірі. Тоғорыл хан керейттердің билеушісі болды. Ол күшті саясаткер еді. Ол моңғолдарға көмектесті, Темучинді қолдады. Бірақ саясатта достық мәңгі емес. Шыңғыс ханмен соғыс. Бұрынғы одақтастар жауға айналды. Шайқас болды, керейттер жеңілді. Тоғорыл хан қаза тапты. Тайпа тарих сахнасынан кетті. Жалайырлар. Жалайыр батырлары. Жалайырлар әскери қабілетімен танылды. Олардың арасынан ұлы қолбасшылар шықты. Мұқылай, Жебен-Оян, Жамұқа. Олар Шыңғыс хан әскерінің тірегіне айналды. Жалайырлар Моңғол империясының құрылуына үлес қосты. Меркіттер. Бөртені ұрлау. Меркіттер Темучиннің жары Бөртені ұрлап әкетті. Бұл ұзақ соғыстың басталуы болды. Жеке кек ұлттық қақтығысқа айналды. Ұзақ соғыс. Меркіттер мен моңғолдар жылдар бойы соғысты. Шайқастар, шабуылдар, қашу. Дала тыныштық көрмеді. Жеңіліс және қашу. Ақыры меркіттер жеңілді. Олар жан-жаққа қашты. Бірақ моңғолдардан құтыла алмады. Тайпа тарих сахнасынан кетті.